Биылғы жаз Түркістан облысының шаруаларына да тым қолайсыз болып тұр. Екпіндете соғатын жел мен қайта-қайта жауған жаңбыр піскен астықты оруға мұрша беретін емес. Оның үстіне астықтың бағасы да диқанның көңілін құлазытып жіберді. Егін орағына кіріскен техниканың жүргенінен тұрғаны көбейіп барады. Мына шаруашылықтағы 1600 гектар бидай алқабының жартысы енді жиналды. Аяқ астынан аспанға бұлт үйіріле қалады да жаңбыр төгіп кетеді. Ол басылғанша тірлік тоқтайды. Егін орағына ауқанған басталғанда бүгін 21-ші күн әлі. Жалпы ауа райы қолайлы болған кезде күндік нормамыз 60 гектардың көлемі болса бастыратын астығымыз. Қазір сол 20 мен 30-дың арасындағы астық бастырып жатырмыз. Өйткені түске дейін жаңбыр болады, одан кейін ол сәл себелеп өтсе тоқтайды, тұрады. Шілдесі тымырсық келетін түсікте биыл жел де басылмай қойды. Салдарынан біраз жердің масағы жантайып құлап, комбайнға ілікпей қалған, дәннің қамырлылығы төмендеп барады, бидайға күйе түсе бастаған. Жаңбырдың бір беймезгіл жауған қасиетсіздігі бұл мысалға мынау астың сапасына да әсер етеді. Өзі клей камина деген бізде аса көп болмайды, өзі бірде болады, бірде болмайды. Соны өзің қарасаңыздар, мынау суға батырып алған сияқты бидайдың бәрі рең өзгеріп, барлық клей пеканың качествосы дейміз, соның барлығы төмендеп жатыр. Күн райын болжау мекемесі осы аптаның аяғына дейін жел мен жауын басылмайды деп отыр. Тек шілденің соңғы 10 күндігінен бастап күн ысиды. Облыс бойынша келесі тәулікке біз облыстың солтүстігінде, батысында таулы және тау бөктерлі аудандарында жаңбыр, күндіз тауда қатты жаңбыр беріп отырмыз. Және тура осы аудандарда найзағай және дауылды күтеміз. Солтүстік батыстан жел соғады. Егін еккен шаруаны астықтың бағасы да шарасыз күйге түсірді. Әзірге тоннасы 60-70 мың теңгеден әреспай тұр. Ал 1 гектар алқаптың тыңайтқышымен арамшөпке қарсы себілетін улы химикаттың өзіне осыншама қаржы жұмсалады. Ең болмаса квота ретінде бір 100 мың ба, 200 мың ба, 500 мың ба Түркістан облысына бидай сатып алсын мемлекет. Өзінің пайдасына ертең оныңша оң қылады, басқа шетелдік проб корпорация баға шығарсын. А бізде Түркістан облысында ешқандай ондай баға жоқ. Бізде бір алып атқан диірмендердің бәрі біліп отыр қазір шаруалардың еш жаққа барамайтын. Биыл облыс бойынша 282 мың гектарға бидай егілген. Әзірге гектарының орта есеппен 19 центнерден өнім жиналуда. Шарасыз шаруа енді үкімет тез арада бағаны реттеп, өнімді өткізу тетіктерін қарастырмаса, астық ысырап, еңбек өтеусіз қалатын болды деп ашынады. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Түркістан облысы.